Демалыс күндері Атырау облысында Жайық өзенінің балық өлекселерінен тазарту шарасы кешенді түрде жүргізілді. Оған 2,5 мың адам мен жүздеген техника жұмылдырылды. Нәтижесінде еріктілер 4,3 тонна өлі балық жинады. Сондай-ақ Жайық өзенін сауықтыру мақсатында өзен экологиясын зерттеу жұмыстары басталды. Осы орайда жергілікті бюджеттен 80 миллион теңге қаржы қаралған. Жоба Жайық Каспий бассейніндегі балық қорын толықтырудың жолдарын зерделейді. Оған отандық және шетелдік ғылыми зерттеу институттары қатыса алады. Естеріңізге сала кетсек, өткен 90-қаңтар айларында Атырау облысындағы су айдынында балықтар жаппай қырылды. Қазір осы өлекселерді жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді Жайық өзенінің 50 шақырымдық аумағын толықтай тазарту жұмыстары апта сайын ұйымдастырылатын болады. Мы проводим очищение реки Урал от мертвой рыбы. Сең сөгілісімен біздер Жайық өзенін балық өлекселерін тазарту жұмыстарын ұйымдастырып келеміз. Бұл жұмыс жалғаса береді. Басты мақсат өлі балықтардың ортақ теңіз Каспийге өтіп кетпеуіне жол бермеу. Шараға облыстық барлық табиғат пайдаланушылар және еріктілер мемлекеттік мекемелер тартылған.